Сәлем достар, менің есімім Ильханым. Мен сексологпын, бүгінгі тақырып дін және сексология. Қаншалықты осы видеоды түсіргім келмесе де, осы тақырыпты бір-біріне қосқым келмесе де, бәрібір күнделікті сұрақтар келеді, пікір қалдырады. Сол үшін осы видео түсіріп, болашақта келешекте осындай тақырыптарға келмейміз, сұрақ жабылу болады деп мен ойлаймын. Ең бірінші, мен дін маманы емеспін, діни тұрғыда ешқандай білімім жоқ. Мен сіз сияқты қарапайым адаммын, кітап оқып, имамдардан сұрап, сол айтатын білімі жайында арқылы сол жолмен жүретін адаммын. Екіншіден, сексология бұл ғылым, бұл психология сияқты ғылым. Бұның дінге ешқандай қатысы жоқ. Бұл екі бөлек сала. Мен айтатын ақпарат өзім адам ретінде, қарапайым адам ретінде ұстанатын пікір. Әрине, исламда, басқа бір діндерде бір заттарға бірнеше пікір болуы мүмкін, пікір талас, бірнеше ойлар болуы мүмкін. Және де әр адам өзі таңдайды, қайсысын ұстанады. Қайсысын ұстанады дегенде, сіз сыни тұрғыдан ойлау деген видеода мен айтқанмын, осыны дамыту керек. Сыни тұрғыдан ойлау, қалай дұрыс, бірнеше пікір алып, бірнеше ойлап, анализ жасап, пікір шешім қабылдау. Бұл сыни тұрғыдан ойлау. Бұл бұны өте пайдалы ақпарат. Соны сіз өзіңіз біліп, үйренуіңіз керек, соны дамытып. Қандай сұрақтар ең көп келеді? Әрине, бұл ауызбен жасалатын қатынас. Екіншіден бұл сол сперма жұту жайында сондай сұрақтар. Екіншіден ғұсыл, үшіншіден бұл ғұсыл жайында сұрақтар келеді. Достар, мен дін маманы емеспін. Сол үшін, осы менің сыр білім проект блогты оқырмандарым үшін. Осы ақпаратты мен берген сексология тақырыбынан ақпаратты аласыз. Және де діни тұрғыда бір сұрақтарыңыз болса, бірнеше білікті мамандардан сұраңыз, сұрастырып көріңіз, кітап оқыңыз. Бұл ең дұрыс жолы. Менің жеке пікірімді сұрасаңыз, мен соны айтып жатырмын. Мен өзімнің жеке адам ретінде ұстанатын пікірімді сізбен бөлісіп жатырмын. Бірақ менің пікірім дұрыс деп мен айтпаймын ешқашан. Бұл жалпы осы дұрыс емес дегенді мен өзім жеке басымен мен қолдамаймын. Себебі исламда жалпы бірнеше пікірлер деген бар. Және де бұнау дұрыс, бұнау бұрыс деп айтуға болмайды. Оны бәріміз білеміз, иә? Сол бәрін айтқанмын. Достар, осы видеомен маған дін жағынан бола ма, болмай ма деп маған айтпаңыз. Бұл ненің белгісі? Сіз өзіңіздің жеке басымен жауапкершілікті ала алмайтынның белгісі. Жауапкершілікті алу керексіз өз басыңыздан. Шешім қабылдағанда өз басымен жауапкершілікті аласыз. Біреудің шешімін алып, ой, ол былай істеді, мен енді былай істеймін, мүлдем сіздің жауапкершілігіңіз жоқ деген белгісі. Біріншіден, сыни тұрғыдан ойлау керек. Сыни тұрғыдан ойлап үйрену, екіншіден шешім қабылдау және жауапкершілікті алу. Рахмет, сау болыңыз.